Сәлем, сәлем, достар! Мен бүгін сіздерге сіздер абсолютно 99% білмеген затты көрсететін боламын галереядағы. Ол үшін біз қазір галереяға кіреміз. Осындай бір фотоны алсақ, мысалға, мына ручканы басамыз, изменить, сосын мына жердегі ручканы басамыз, рисовать. Одан кейін мына жерде осынша түстер бар, иә. Ал сіздерге басқа түстер керек болса, амал жоқ, мынаны басасыздар, выбор цвета ны. Ал сіздер мынау толғанша ғана ауыстыра аласыздар. Ал сіздер мына жақ күлгінің артында не бар екенін ойланып көрдіңіздер ма? Басқа да түстер бар екен. Міне, мына жақтағы ашығы, мына жақтағысы жабығы, мына жақтағы мынау біріншісінен де ашық түстегісі. Астындағы үш точканы да байқамаған шығарсыздар. Міне, мынау қара мен қызылдың арасында тұр ғой, соны. Вот, достар, егер де сіздер осыны білмеген болсаңыздар, лайк басып кетіңіздер. Ал білген болсаңыздар, подписка жасап кетіңіздер, сосын комментарий қалдырып кетіңіздер. Достар, сау болыңыздар!